Армысыздар ағайын, тікелей эфирде күн тәртібі хабары және оның жүргізушісі мен Еркін Байғабұлы. Мемлекет басшысы Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне байланыс цифрландыру, инвестициялық ахуалды жақсарту және артық заңнамалық регламенттеуді боғызлау мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасының заңына қол қойды. Осы заңда қандай өзекті мәселелер қамтылған, бүгінгі хабарымызда біз осы жайттарды жан-жақты талқылайтын боламыз. Хабарымызға қатысатын спикерлерімізді таныстыра кетейін. Асхат Асылбеков саясаттанушы, бізде қонақта Ербол Оспанов, Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау вице-министрі. Біздің келесі қонағымыз Азамат Серіктаев, Қазақстан Республикасы цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсіп министрлігінің телекоммуникациялар комитеті, сымсыз байланыс жобаларын дамыту және мониторингілеу бас басқармасының бас сарапшысы. Қадірмен спикерлер, ең алдымен сіздерге хабарымызға қатысуға келісім бергендеріңіз үшін барша көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Қазір енді мен ең алғашқы сұрақты Азамат мырза өзіңізге қояйын деп тұрмын. Жалпы енді осы заң жобасындағы негізгі қандай өзгерістер қамтылған, мына біздің қазіргі графикамызда осы көрсетіліп тұр. Осының ішіндегі мына ең бірінші мәселенің біреуі байланыс операторларының байланыс инфрақұрылымына тең қолжетімділігін қамтамасыз ету деген мәселе ерекше қаралған және осыған байланысты өзгерістер жасалған екен. Бұл арада енді менің ұғымымша мына бәсекелестікті дамыту бағытында жасалып отырған қадам және осы мәселелерге байланысты өзіңіз түсініктеме бере кетсеңіз. Иә, бұл мәселе тек қана бәсекелестікті дамыту емес, сонымен қатар бізде бұрынғы заңнамаға сәйкес оператор, байланыс операторлары өзінің құрылғыларын ЖК-ларға орналастыру үшін біздің жылы комплекстарға, сол жерде бізде бөгеттер болған болатын тоже дамытуға, сондай бөгеттерді алуға тоже соған бағытталған болады. Сонымен қатар осы кеше қабылданған заңға сәйкес басқа да осы жаңа қарастырамыз, осы тек қана осы бірінші сұраққа тоқталып. Иә, қазірше осы бірінші сұраққа байланысты мәліметтер берсеңіз. Бәсекелестікті жаңа арттыру бағытында енді жаңа операторлар пайда бола ма? Оларға қандай жағдайлар жасалады? Енді бізде көбінесе халық арасында сыни пікірдің бар екендігі белгілі. Мысалға осы байланыс саласында, коммуникация саласында бізде белгілі бір компаниялар монополист болып кеткен бір 2-3 компания бар. Енді осы жерге тоқталсақ, осы бізде қазір демонополизациялау процесі жүріп жатыр, бәріңіз білесіздер. Бізде осы Теле2 маркасы, Mobile Telecom Service жауапкершілігі серіктестік. Соны біз қазір қатарлық компания алып атқа бәрімізге мәлім. Осы да бәсекелестікті дамытуға арналған іс-шара. Бұл қашаннан бастап бұл елдің өкілдері кіретін болады біздің нарыққа? Келісімге қол қойылған сәттен бастап қазіргі ішкі жұмыстары атқарылып жатыр. Ол байланыс операторының ішкі өзінің процестері. Бұл енді егерде іске қосылатын болса, кіретін болса біздің нарығымызға мына бағаның төмендеуіне, бәсекелестіктің де дамуына игі әсер ететін болады ғой? Иә, әрине. Соны бағаны түсіру ол да бір үлкен өзекті мәселенің бірі, ол бәрімізге мәлім. Әрине, ол мәселеде міндетті түрде шешілуге тиіс мәселелердің қатарына жатылған. Жақсы. Асхат мырза, бұл мәселеге байланысты сіздің де пікіріңізді тыңдасақ, саясаттанушы ретінде бұл енді біздің ел тұрғындарының көптен алаңдатып жүрген мәселелерінің бірі ғой. Өйткені интернеттің сапасына байланысты болсын, байланыс коммуникациялық жүйелерге байланысты болсын, кейде кемшін тұстар белгілі болып жататындығы белгілі. Сондықтан да бұлардағы негізгі мәселе конкуренция жоқ, бәсекелестік жоқ, санаулы ғана компаниялар осы нарықта деген ой жиі айтылады. Сіздің пікіріңіз? Негізі бірнеше өзекті мәселе бар. Ол 90-шы жылдан бастап мына ол кезде американдық компания бүкіл мына үкіметтің байланысын сонда болған. Сонда 95-96 жылға дейін сондай болған. Сосын соны сатып алып Кателка деген компания болған. Сосын Арна деген болған компания. Сонда ол 95% американ компаниясы болған. Ол негіз дұрыс емес. Ұлттық қауіпсіздікке әсер ететін жағдай болған. Ол бір нәрсе. Сонда қазіргі мына мобильный оператор дейді. Мысалы Билайн ол біздің компания емес. Тағы да басқа компаниялар шетелден келіп жатыр. Менің ойымша мына телекоммуникацияда
тек ұлттық компания болу керек. Бір де шетелдік оператор кіргізуге болмайды. Өйткені, мысалы, сіз сөйлесеңіз, біз сөйлесеміз, әрине, ана тыңдаушыны, прокуратураны, ана несі керек қой? Ордер керек тұр, прослушка дейді ғой. Yeah. Ал мысалы, шетелдік компаниялар, мысалы, мына кісі министерствода істейді, оның телефонын олар тыңдаса, бала нетсе, ол қауіпсіздік қой. Сосын шетелдік компанияларда біреуде құпиялар болуы мүмкін. Құпиялар болу керек, жеке адамның өмірінің құпиясы болу керек. Мүмкін мына басқа олардың тыңшылары жүр, сосын мына бала дейді ғой, бірақ қауіпсіздік болғаннан кейін ұлттық операторлар тек отандық оператор болса ол бірінші. Екіншісі, мына өзіңіз көріп жүрсіз, мына ковид кезінде де басқа жерде де мына онлайн обучение деді ғой. Yeah. Онлайн оқу болғанда ауылдағы балалар ана сарайдың таудың басына шығып, таудың басына шығып сарайдан видео ұстап тұрады. Yeah. Интернет жоқ. Yeah. Сонда қалай? Сонда үкіметтің ол бір жағынан жариялайды да, интернет бәр жерде болды деп, бұрынғы министрлері тіпті Жапониядан біз озып тұрмыз деп, тағы да неше түрлі сандырақ айтып, ол күлкілі нәрсе ғой. Күлкілі нәрсе. Шынына келгенде сапасы төмен, біз әлі жеткен жоқпыз. Сол үшін мына қазір бәр жерде 5G дейді. 5G-ді кіргіземіз дейді. А бірақ 5G-ді кіргізгенше 3G-ді, 4G-ді көп ауылдарда әлі жоқ. Сонда 5G-ге біз қалай көшеміз? Ол бір мәселе. Ол техника жағынан қалай? Сосын тағы бір нәрсе, конспирология дейді, бірақ мен айту керекпін. Қоғамда ол әңгіме жиі көтеріледі. 5G мен тек қана Қазақстанда емес. Европада да, Америкада да сол 5G станциясына халық қарсы. Өйткені денсаулыққа зиян. Неше түрлі әсер етеді. Сонда вакцинация кезінде еще айтылды ғой, конспирологический версия. Сонда даже егер сіз YouTube-қа кірсеңіз, мындаған ролик бар. Қалай оны дәлелін көрсетеді. Соны сіздер сол үшін мына министрлік ағарту жұмысын, ақпаратты соғыс негізі, сол ақпаратты дұрыстап айтып, халыққа жеткізу керек. Сол 5G-дің адамдардың денсаулығына зияны бар ма, жоқ па? Соны жеткізу керек. Әрине. Ол тағы осы мәселе болып тұр. Өйткені мен Англиядан бастап, бәр жерде сол 5G вышкаларын кәдімгідей взрывать еткен. Бізде де сол көбейсе, сонда адамдар табылып, олар да оны жете бастайды. Сосын мына үйлер ЖК-ларда дейді ғой, рұқсат беру керек. Сол мысалы мен былай айтады, на всякий случай, егер менің үйімде 5G вышка болса, мен ол пәтерді сатып кетіп қалатын едім сол үйден. Өйткені мен зачем мен дәлелдемеген нәрсе. Дәлелдесін, зияны жоқ деп. Мына денсаулық министрлігі басқалар дәлелдесін, бірақ ғылыми түрде. Ғылыми түрде. Өйткені жай біз айттық солай деп ол болмайды. Адам сену керек оған. Дәлел болу керек, сонда ғана халық қабылдайды. Жақсы, рахмет пікіріңізге. Азамат мырза, сұрай кетейін, және біздің сарапшымыз Асхат мырза ұлттық компанияларда болу керек деген мәселені айтты ғой біздің нарықта. Бізде енді осындай жоспар бар ма? Жалпы бір өзіміздің еліміздің ұлттық компаниялар тағы да осы бәсекелестікке төтеп бере алатындай осы құрамға қосылатын мүмкіндіктер бар ма? Енді қазір қарастырып жатыр ма қазір? Қазіргі таңда отандық компаниялар, жаңа компаниялар пайда болу мәселесі ғой сіздің сұрап тұрғаныңыз. Иә, соны сұрап тұрмын, иә. Иә, әрине бұл ешқандай заңмен оған шектеу жоқ. Қазір енді ондай бір өтініш беріп жатқан, осыған ұмтылып отырған ұлттық компанияларымыз бар ма? Енді қазіргі таңда бізде байланыс операторларынан фиксированный связь дейді ғой мысалы. Иә. Фиксированный связь бізде Қазақтелеком, өзіңіз білесіздер, Транстелеком операторы бар, мысалы, фиксированный связьда. Онымен қатар қазір жаңадан нарыққа кіріп атқан Freedom Telecom, бәрімізге мәлім компания, жаңадан кіріп атқан нарыққа. Бұлардың да осы нарыққа кіріп, әрі қарай бәсекелестікті дамытуға мүмкіндіктер бар дейсіз ғой. Жақсы. Енді мысалы кешір, Теле2 компаниясы кезінде ол шведский компания болған дейді. Билайн ол ресейдің компаниясы. Ол қалай әлі сол нелері бар ғой? Жоқ, бұл жерде ең басты мәселе басқару орталығы ол біздің Қазақстанда орналасқан. Және де осы біздің қабылданып жатқан заңда басқару орталығы Қазақстаннан тысқары жерде орналасқан болса, ондай құрылғыларды, жабдықтарды кіргізуге тыйым салынатын болады. Бұл бұрын соңды орнатылған. Мысалға ол Starlink жүйесіне мысал ретінде жақсы келтіруге болады. Starlink жүйесін бізде заңнамаға сәйкес, ұлттық қауіпсіздік заңнамасына сәйкес
Егер де байланыс орталығы Қазақстаннан тысқары жерде орналасса, біз нарыққа ол кіре алмайды, байланыс операторы бола алмайды. Оған тыйым салынды. Сонымен қатар жабдықтарын кіргізуге де қазір тыйым салынды, иә. Осы жаңа заңға сәйкес. Жақсы. Сонда енді алда осы министрліктің бұрынғы басшысы мысалға біздің кейбір ауылдарға осы Starlink жүйесі бойынша интернетті тартамыз деген бір мәселе көтерілген еді ғой. Иә, ол қалай ары қарай шешілетін болады енді? Осы жерде бізде қазір пилоттық жоба жүзеге асырылып жатыр. 2000 Қазақстанның білім беру мекемелеріне, яғни мектептеріне алыс жерде орналасқан байланыс мәселелер көп ауылдарға 2000 ауылға рұқсат берілді. Осы заңнамадан исключение жасалып, сол қазір 2000 мектеп қазіргі таңда 750-ден астамы қосылып үлгерілді. Қалғандары қазір тізімге сәйкес орналастырылатын болады. Иә, бұл жоба онда соңына дейін жүзеге асады ғой, иә? Міндетті түрде, иә, бұл жоба жүзеге асады соңына дейін. Енді жәнеге аталып өткен фиксированный связь келген кезде бізде талшықты оптика дейді ғой. Иә, иә, иә. Енді талшықты оптика ең пропускная способность дейді ғой. Иә. Ең жоғарғы ол бізде талшықты оптика болып саналады. Иә. Талшықты оптика ауылдарға жеткеннен кейін ол бізде жәнеге қолжетімді интернет ұлттық жобасының аясында жүзеге асырылатын болады. Сол уақытта Starlink жүйесі өшірілетін болады. Бұл бізде қазір уақытша шешім деп айтсақ болады. Жақсы. Онда мен келесі сұрағымды денсаулық сақтау вице-министрі Ербол Оспанов мырзаға қояйын деп тұрмын. Ербол мырза, енді осы заңда мына денсаулық сақтау саласын цифрландыру бағытында бір арнайы платформа құру бағытында да оң өзгерістерді жүзеге асыру мәселелері қаралған екен. Осы мәселелерге де тоқталып өтсеңіз, қандай-қандай мәселелер қамтылып отыр? Жалпы бүгін денсаулық сақтау министрлігінің аясында, жалпы денсаулық сақтау саласында 20-ға жуық ақпараттық жүйе бар. Бұл мемлекеттік ақпараттық жүйелер. Олар бәрінде азаматтардың, медициналық ұйымдардың, қызмет көрсететін ұйымдардың ақпаратты деректері сақталады. Жаңа азамат пациент мысалы медициналық ұйымға барғаннан бастап, ол қызметтің фонд арқылы, қор арқылы қызметтің ақысын төлегенге дейін соны бәрі сақталады. Соны ол әртүрлі жаңа мемлекеттік ақпараттық жүйеде сақталады. Кейін соны екінші мәселе, мысалы бір азамат бүгін бір медициналық ұйымға баратын болса, жүгінетін болса әртүрлі қызметпен де, бір аптадан кейін или келесі айда басқа мемлекеттік медициналық ұйымға баруы мүмкін, мысалы жеке меншік. Сол кезде бұрынғы барған медициналық деректер ол медициналық ұйымға қолжетімсіз. Өйткені мынау өзінің базасында қалып отыр, мынау өзінің базасында көрмейді. Соның бәрін реттеу үшін мемлекет тарапынан бірыңғай дерек қоры жасалады. Ол жасалып жатыр қазір, денсаулық платформасы. Соған бүкіл мемлекеттік емес медициналық ұйымдардың деректері жиналып отыратын болады. Толыққанды анализдері болсын, қызметтері болсын, болмаса жамзалы әртүрлі стационарлық түрде көрілетін қызметтер болсын, бәрі жазбалардың бәрі азамат бойынша сол жерде енгізіледі. Ол қазір техникалық жүрде ол жасалып жатыр. Жақын арада ол іске қосылу керек біздің жоспар бойынша. Сол арқылы азаматтарға қолжетімді медициналық қызметті қолжетімді жасау, ақпаратқа қолжетімді жасау және медициналық қызметкерлердің жұмысын жеңілдету. Мына қағаз басшылықтан жою. Сол арқылы осы бірыңғай платформаны жасап және тиісті мемлекеттік емес ақпараттық жүйелермен оны ықпалдастырды, интеграция жасау. Сол арқылы жеңілдету жұмыстарды жалпы жеңілдету болып саналады. Жақсы, енді бұл арада тағы да бір өзекті мәселе мына қауіпсіздік мәселесі және мына мәліметтердің қауіпсіздік мәселесі ғой енді бұларда. Осы бағытта да енді бұрында енді әртүрлі мәліметтер болғандығы белгілі осы жүйелер арқылы, және өзіңіз айтыңыз ғой, 20 ақпараттық жүйе болды деп, иә? Оларды арқылы кейде мысалы кейбір мәліметтер жеке адамдардың алғысы келетін адамдардың алып қоятындай да мүмкіндігі болғандығын, оны енді әлеуметтік желілерде болсын, ақпарат құралдарында болсын жарияланып жатқандығы белгілі. Жалпы енді осы бағытта, осы қауіпсіздік бағытында қандай іс шаралар қолға алынады? Сұрағыңыз өте дұрыс. Жаңа 20 мемлекеттік, ол 20 мемлекеттік ақпараттық жүйе 20. Одан басқа жекеменшік ақпараттық жүйелер бар. Тағы да бар, иә? Иә, олар медициналық ұйымдардың өздері жергілікті жерде, жекеменшік болсын, мемлекеттік медициналық ұйымдар өздері сатып алады әкімдіктерде. Олардың ақпараттары... Осы мәліметтер болады. Иә, ол азаматтардың бірінші мәліметтер сонда пайда болады.
Мысалы, медициналық ұйымға барған кезде мен терапевт қарайды ғой. Сол кезде компьютерге отырып, жаңа менің жеке деректерімді, менің анализдерімді бәрін енгізеді. Соның біраз бөлігі мемлекеттік қорларға жиналады бүгінгі таңда, қалғандар сол жерде қалып кетіп отыр. Енді біздің жоспар бойынша, концепция бойынша олардың бәрі мемлекеттік ақпараттық жүйеде болу керек, бір жерде жиналу керек. Бірақ жерде болу. Сонымен қатар біз тиісті біздің құзыретті органдармен бірге оның жаңа қауіпсіздік қамтамасыз етуіміз, қауіпсіздігін қамтамасыз етуіміз керек. Тиісті қорғайтын құрал жабдықтар, тиісті мамандар, оның бәрі жаңа біз тиісті жаңа құрал жабдықтар мамандардың бәрін оқытып, оның қазіргі таңда біздің министрлікте болсын, цифрлық даму министрлікте болсын, оның құзыретінде олардың осындай жұмыскерлер істеп жатыр. Қазір жаңағыдай инцидент болған кезде бір-бірімізден хабарласып, оны жаңағыдай қай жақтан болған, не болған тиісті жұмыстарды жүргізіп, біздің регламентіміз бойынша алдын ала жұмыстарды жүргіземіз тиісті. Дұрыс, жақсы. Асхат Мырза, сіздің де пікіріңізді естейік. Жалпы енді бұл да бір өзекті мәселенің бірі ғой. Шынымен де енді бұл енді жаңағы бірнеше ақпараттық жүйелер болғаннан кейін әрине жаңағындай түрлі ақпараттардың шығып кетуі, таралып кетуі мүмкіндіктері де болғандығы белгілі ғой. Енді оны реттеудің тетіктері табылып жатқан сияқты. Бұған байланысты сіздің пікіріңіз. Негізі істеп отырған нәрсе дұрыс, бірақ мен қазір жауап беретін шығар, түсінбей тұрмын. Кеті 16-17 жыл басталған, мен ол кезде мына Академия здоровья деген журнал шығарғанмын ғой. Сонда осы мәселені біз көтергенбіз. Сонда жеке меншік компаниялар осы цифрлық информация жүйені жасап неткен. Сонда Алматы қаласының өзінде 4-5 компания бөліп алған істеп отырған. Сол сөйтіп басқа қалаларда да. Сонда бүкіл Қазақстан бойынша бірнеше бір-біріне сәйкес емес сондай информация программалар болған. Сонда мен түсінбедім. Оған шыққан миллиондаған мен жүздеге миллиардтаған ақша шыққан шығар. Әрбір мекеме, аурухана, емхана, олар саған төледі. Жеке меншік компания. Сонда мен ойымша бір сала, ол здравоохранение дейді ғой, сол медицина саласында бір программа неге жасамайды? Сонда уже 8 жылдың ішінде, мен білмеймін қашан тоқтатқан. 8 жылдың ішінде миллиардтаған ақша шықты, қазір оның бәрін жою керек, тек бірақ қана программа жасау керек. Бірақ сонда мен сұрағанда айтады, жоқ, жемқорлық сыбайласқа қарсы шығамыз, сол үшін біз бір компания таңдасақ, сонда оған лоббизм сияқты болады деп. Демек, әр больница, әр аурухана, емхана өздері таңдайды дейді. Сөйтіп, былай айтқанда орысша сөз бардак деді ғой, ол бардак болды. Өйткені цифровизация, мысалы мына министр болып отыр ма, министр кнопкаға басқанда бүкіл Қазақстан бойынша жағдай цифрлы тұру шығу керек. Аулар бір-бірімен сәйкес емес, орысша айтқанда несовместимы дейді. Соны қайтадан база жасау үшін тағы да бір жұмыс керек. Бірнеше информациялық мына ақпарат жүйелерді бір-біріне сәйкес келу. Соны ойлаймын, қазір оған кім жауап береді? Сол үкіметтің ақшасын ана ауруханаларды шығарған кім қайтарады? Сол кезде қаражаттың бәрі жұмсап кетті дейсіз ғой. Сол үшін сонда әңгіме болмас үшін менің ойымша ешқандай жеке компания емес, тек мемлекеттік квази-госсектор дейді ғой. Сол квази-госсектордағы бір арнайы медицина саласындағы айналысатын компанияны жасап, тек ол ғана осы бүкіл жасау керек, оны қызмет ету керек. Сосын ұлттық комитет оны қарау керек. Өйткені сіз дұрыс айтасыз, мына жеке меншік данныйлар мына директі да заң бойы бар онша ол тарамау керек. Өйткені ол адамның денсаулығы, адамның ару. Мысалы мен адамның жеке ешкім қаламайды менің ауруымды бәрі білетіндей. Әрине. Дұрыс қой. Ол өте құпия ақпарат, ол ешкімге тарамау керек. Ал мына жеке компанияларда кім кепіл береді тарамайтынына? Сол үшін мына ұлттық комитетпен бір компания болу керек деймін. А сол бұрынғы жеке компаниялар қалай сонда? Мен просто сұрақта соны жасаған адамдар неге сотталмайды? Неге жауап бермейді? Неге ол миллиардтаған халықтың ақшасы кетті? Сонда не үшін сондай шешім қабылдады? Бұл енді Ербол Мырза бұған жауап бере кетсеңіз өзіңіз ойыңызды. Жалпы осы қабылдаған заңда оператор ретінде мемлекеттік мекеме анықталады. Анықталады. Норма бар. Нақты мекеме бар. Бұл мемлекет денсаулықты, электрондық денсаулық республикалық орталығы. Цифрлық даму министрлігіне бағынышты мекеме. Бұл квази мекеме. Иә, квази мекеме. Оған дейін де ол мемлекет тарапынан осы мекеме сүйеуленді дамытып жүрген ақпараттық жүйелердің денсаулық сақтауын. Қазір енді оның былай айтқан заңның аясында операторлық құқығы болады. Және бүкіл жүктеменің бәрі сол мекемеге жүктелетін болады. Және де тиісті жаңа айтқан қауіпсіздік болсын, цифрлық даму болсын,
мысалы медициналық қызметкерлерді оқыту, солардың бәрін жаңа ақпараттық жүйемен сол мекеменің мойнына жүктелетін болады. Және осы заңның аясында осы норма бүгінгі таңда қабылданып отыр. Және енді шыныменде бұның алдындағы жаңа жүйелерге қаражат жұмсалды деп Асекең дұрыс айтып отыр. Мысалы енді әрі қарай енді олар тиімсіз жұмсалғандығы енді анықталып отыр ғой. Енді ол бастапқы кезде алғашқы жобалар ретінде басталды да, енді қазір оның тиімділігі белгісіз деп оқып қалып жатқан жағдай көрініп тұр ғой. Өйткені мен жаңа жүйе жасалайын деп жатыр. Оларға байланысты бір арнайы тексерулер, зерттеулер жүргізді ме? Сіздердің министрлік тарапынан. Бірінші айтайын дегенім, жаңа жүйе жасалмайды. Бүгін қолданыстағы жүйелердің бәрін жетілдіріп біріктіреді. Ол жаңа жүйе емес. Денсаулық деген платформа деп аталады. Бүгін таң жаңа 20-ға жуық ақпараттық жүйелі денсаулық сақтау, оның бәрі біріктіретін болады бір платформаға. Екіншіден, енді өзіңіз білесіз ғой, денсаулық сақтау саласы өте күрделі сала. Ол азаматтардың өмірі мен денсаулығы. Ол жерде былай жаңада бас киімді лақтырып тез-тез былай істей салу деген ол өте айтатын болса ол өтірік әңгіме болады. Өйткені ол зерделеп бәрін шаралап бәрін орнына келтіру керек. Иә, оған дейін кезең-кезеңмен дамуға, мысалы қазіргі таңда 20 мемлекеттік ақпараттық жүйе ғой. Оның бастамасы біреулері сол 2005-2006 жылы жасалған ақпараттық жүйелер бар. Осыдан мысалы 7-8 жыл бұрын ол 20 деп отырмыз ғой, одан көп болған. Ақырын кезең-кезеңмен солардың бәрі біріктіріп, бір ақпараттық жүйелерді екіншімен біріктіріп, жаңағыдай оптимизация жұмыстары жасалған, одан мойындауымыз керек. Иә. Сонымен қатар жаңағы тиімді жұмсау деген. Енді оған тиісті құзыретті органдар бар. Олар тексеру жұмыстарын жүргізеді. Оны жыл сайын мемлекеттік бюджеттен берілетін ақшалардың бәрі қайда жұмсалды, не үшін жұмсалды, мақсаты орындалды ма, қойылған мақсаттар орындалды ма, қойылған есептер істелді ма, соның бәрін тиісті мемлекеттік орган. Жыл сайын өздері келіп тексеріп отырады. Ол жағынан құзыретті органдардың өздерінің жұмыстары оны жақсы. Жақсы, рахмет пікіріңізге. Онда мен Азамат мырза келесі сұрақты өзіңізге қойын, және қауіпсіздік мәселесі тұрғысынан енді бұл енді цифрлық министрлікте мына кибер қауіпсіздік мәселелерін қамтамасыз ету керек қой, және ақпараттардың әрлі берлі өтіп кетпеуіне байланысты. Осы бағытта сіздердің тараптарыңызда бір жаңа жүйелер іске қосылып жатыр ма? Әрине, қазіргі таңда жеке бастың ақпараттық қауіпсіздік дейді ғой, сол информационный безопасность. Мәліметтерге байланысты, иә. Бәріңізге белгілі болғандай, қазір мәселелер болып жатқан случайлар бар уже қазіргі таңда. Өткенде бәріңізге мәлім болған. Соған сәйкес әрине арнайы шаралар оның барлығы жасалуда. Бұдан ары да жасалатын болады. Ол жағынан бізде арнайы қауіпсіздік жеке ақпараттық қауіпсіздік комитеті бар. Соларға сұрақтар жолдамасаңыз, қазір оған мен жауап бере алмаймын. Жалпы енді осы еліміздегі мына интернетпен және сапалы байланыспен қамтамасыз ету қазір пайыздық деңгейді алсақ, қанша пайызға, қай өңірлерде әлде болса осы толыққанды жүзеге аспай жатқан тұстар бар? Осыған да тоқтала кетейікші. Қазіргі таңда жалпы 6400 елді мекен бар ортамен алғанда Қазақстанда. Соның басым бөлігінде қазір 2 және 3G технологиялары бар. Ол бізде қателеспесем 4000-ден астам елді мекенде бүгінгі таңда уже бар. Және бағана аға айтып өткендей 5G жүйесі қойылғаннан кейін бізде 2G-ді 3G-ға ауыстыру, 3G-ді 4G-ға ауыстыру жұмыстары олар тоқтатылмайды. Олар тоже параллельно жүргізетін болады. Бұл жұмыстарда ол байланыс операторларының өзінің міндеттемелері бар бұл жағынан. Технологияларды жақсарту бойынша. Ал зияндығы бойынша не тас 5G-ді? Енді зияндығы бойынша әде Минздрав айтып жауап бере ме? Бұған енді арнайы бір зерттеулер, сараптамалар бар ма? Енді жаңағы қоғамды түсіндірме жұмыстарында жүргізу керек қой мысалға. Азаматтық қоғамға да бұл бағытта сіздердің бір арнайы зерттеулеріңіз немесе сараптамаларыңыз бар ма? Қазіргі таңда бұл радиофобия мәселесі ғой. Иә, радиофобия мәселесі ғой, иә. Бұл радиофобия мәселесі қалалардың өзінде, тіпті Астананың өзінде көптеген тұрғын, жеке тұрғын үйлердің адамдары рұқсат бермей жатқан жағдай. Бізде әрдайым халықпен кездесулер жүргізіліп отырады. Иә, түсініктеме жұмыстары. Түсініктеме, иә, әрине ол жұмыстар жүргізіліп отырады. Бірақ енді бізде әрбір азаматтың құқығы саналатындықтан бізде көрдіңіз ба, сондықтан егер де қарсы болған азаматтар болса, олар әрине бізде өтініш беріп кедергі келтіре алады.
Жақсы. Ашығын айтсақ, иә. Бұған байланысты не болмыз абына? Медициналық тұрғыдан бір арнайы зерттеулер бар ма осы 5G жүйесі болсын, жалпы осындай радиофобия мәселелеріне байланысты? Енді мен шынды айтайын, ондай хабарым жоқ. Медициналық салада ондай зерттеулер жүрген ба, жүрмеген ба, мен оған комментарий бере алмаймын, өйткені енді арнайы мамандар айта алатын шығар. Бірақ енді қосымша өзім үшін де болашақта бір сараптама жүргізілу керек сияқты, адамдарға да ақпарат керек. Түсіндіру жұмыстары дұрыс болу керек қой, ақпарат дұрыс жеткізілу керек, сіздің сөзіңіз дұрыс. Жақсы. Қазір енді мына біздегі интернет жүйесіне байланысты арнайы графика дайындаған едік. Мына 220 елдің ішінде біз осы интернет жүйесі бойынша 155-ші орында екенбіз. Мобильді интернет жылдамдығынан 144 елдің ішінде 69-ші орында тұр екенбіз. Қазақстанда мобильді интернетсіз 1248 ауыл әлі де болса бар екен. Ересек адамның 35.4% интернет саласына көңілі толмайды. Енді бұл мәселеде бар екендігі белгілі, өйткені тіптен де өзіміз алысқа бармай қойып, Астана қаласының өзінде де кейбір аудандарымызда тұрғындар осы интернеттің сапасы төмен екендігін айтып жататындығы белгілі. Сондықтан да бұл мәліметпен де келісуге болатын сияқты. Жалпы енді осы интернеттің сапасына байланысты Асхат мырза, сіздің қандай қоғам өкілі ретінде қараңыз, біз қазір өркениетті елге, дамыған ел мемлекет боламыз дейміз. Иә. Yeah. Ал интернет қазіргі 21-ші ғасырда бизнестің көп түрлері интернетке ауысып кетті. Өкінішке орай. Өкінішке орай. Ол неге сервисті экономика дейді ғой. Иә, иә, иә. Ал негізі біз мемлекет ретінде қараңыз, ол эволюция болу керек. Біз секірмеу керекпіз. Біз совет үкіметінің кезінде аграрный индустриальныйға жеттік. Ол үшінші, да? Иә. Сосын индустриальный, сосын постиндустриальный. Қазір бүкіл әлем постиндустриальный 4-ші экономика, даже 5-ші экономика 5.0-ға көшейін дегенде, біз 30 жыл ішінде бүкіл заводтан айырылдық, бүкіл көп өнеркәсіптен айырылдық. Демек, біз қайтадан 40-шы, 50-шы жылдарға қайтып кеттік. Сосын біз өнеркәсіп көтеру керекпіз. Көшке орай. Ал біз алдықта сервисті экономика көшіп кеттік те, ал сонда ертең робот болды, бәрі болды, сонда ертең жұмыссыздық болады ғой. Жасанды интеллект. Иә, сол үшін ештеңе қарамастан өзіміздің тең болып, өзіміздің неше түрлі жердегі жер қойнауында неше түрлі байлық бар. Біз сол үшін өнеркәсіпті қайтадан жаңғырту керек. Демек, тек қана мына постиндустриальный емес, біз өзіміздің индустриямыз қайтадан көтеру керекпіз. Өкінішке орай деиндустриализация болды. Алматының өзінде 20-дан астам завод жабылып кетті. Астанада да қанша завод жабылып кетті. Ол неге жабады? Ол еркектерге де, әйелдерге де арналған жұмыс. Соның бәрін қайтару керек. Ол тағы да басқа жағдайға өзіміздің отандық өнім. Отанымызда өнім шығарған. Бәрі бұрын чулкиден бастап, қасықтан бәрін шығарған. Қазір ештеңке жоқ. Қытайдан немесе шетелден басқа жерден алып келеміз. Демек, біз әлсіз мемлекетпіз. Демек, әрине интернет керек, мен деп айта алмаймын. Прогресс интернетпен бірге келе жатыр. Бірақ интернет арқылы бірнеше ғана экономика, креативный экономика, тағы басқа дейді. Ал мыңдаған жұмыстар интернетке ешқандай қатысы жоқ. Біз оны неге дамытпаймыз? Біз соны дамыту керек. Сіз дұрыс түсініңіз. Сосын мен мына космомониторингтер айтайын деп едім. Иә, вот осыған байланысты сұрақ қояйын деп тұр едім мен. Осы бұл енді бұл жүйеде осы мәселеде қамтылған, осы заңның ішінде бар. Мысалға мына жер қойнауларын бақылау, қадағалау, әсіресе мына түрлі қорықтарымыздағы жерлер бар. Солардың аумағын қадағалап отыру үшін осы космомониторинг жүйесін енгізу мәселесі осы заңда қамтылған екен. Бұған байланысты ең алдымен бірінші мына цифрлық министрліктің өкілі мәлімет бере кетсе осыған байланысты. Содан кейін Асекең де пікірін тыңдасақ. Иә. Азамат мырза, сіздің пікіріңізді естісек. Жалпы осы мәселеге, осы космомониторинг мәселесіне байланысты. Космомониторинг мәселесі бойынша қазір енді мына еліміз бойынша осы жүйені іске асыру керек деген мәселе осы соңғы 3-4 жылдың ішінде жиі көтеріліп жүр ғой. Сондықтан да бастапқы кезде ол қолға алынды, бірақ кейінге шегерілген тұстар да бар. Қазір өзі бұл жүйе қалай істеп тұр? Сіздің сұрағыңыз байланыс саласындағы. Иә, әрине. Байланыс саласында онымен қоса мына жер аумағын қадағалау мәселесіне байланысты осы космомониторинг. Біз өзіміздің тарапымыздан әрдайым
интернеттің сапасын жақсарту мақсатында бізде өңірлерде инспекция связи бар. Солар әрдайым бізде байланыс операторларының скорость дейді ғой, мысалы заявленный. Кешірім, сіз кішкене басқа тұрған айтасыз. Біз соны қадағалаймыз. Атап өтсем, иә, біздің министрлік, біз сол байланыс операторларының жоқ, сіздер мысалға мына космомониторинг жүргізетін айра қарсы мекемелер де бар ғой. Соларменен, солардың істеп жатқан жұмыстарына байланысты сұрап тұрдым мен егер де. Айрағаш комитетінің сұрақтарына өкінішке орай мен жауап бере алмаймын. Жақсы, онда Асхат мырза, сіз өз пікіріңізді айтсаңыз бұл мәселе. Космомониторинг 20 жыл бұрын мәселе көтерілген. Иә. Сонда ол енгізілген. Бірнеше 90 жылдары егер біз мына шетелдік компания, Intelsat компания басқаларын пайдаланғанбыз, сосын өзіміздің компаниямен сосын мына ресейлік компанияны пайдаланып жүргенбіз. Бірақ өкінішке орай 3-4 жыл бұрын қайтадан осы мәселе тоқталып, өйткені мына қазір космомониторинг арқылы латифундист дейді ғой, пайдаланып жүрген жер учаскелері істемейтін, соның бәрі ешқандай пайдаланбай бос тұрған жерлер, бос тұрған жер анық болып сол жер тарта бастады. Сонда былтыр мемлекет қайтара бастады ғой. Иә, сонда былтыр 2023 жылы таңғалып естідім, космомониторингтен отказ берейік, жергілікті жер комитеттері аяқпен жүріп бүйтіп шагомер дейді ғой, сөйтіп өлшейміз дейді. Соған таң қалдым, қазір космомониторинг пайдаланып тұрған. Сонда демек мемлекетте бір күштер бар, сол жерді нақты ақпаратын, нақты дерегін үкіметке, президентке және халыққа жеткізбеу. Демек артқа тарту. Сол үкіметтің тарапынан өтіп шығады. Демек сол лоббистер үкімет арқылы сонда жұмыс, мен сөйтіп қастандық жұмыс деп отыр. Енді мен сұрақ болып тұр. Осы заңда космомониторинг қайтадан қайтып келе жатыр ма? Өйткені былай айтқанда прозрачный болу керек қой бәрі. Әрбір адам білу керек қой. Әрине. Тек қана Google Map емес. Өзіміздің нелермен пайдалану керек біз ғой. Шешім қабылданға. Өйткені біздің аграр секторлыққа космомониторинг ауадай қажет. Жақсы, мен бұл мәселеге байланысты енді заңды мен осы хабарға дайындалу барысында қарап шықтым. Бұл арада шынымен де осы мәселе міне өзекті болып тұрғаннан кейін оны әрі қарай жетілдіру тетіктері осы заңда арнайы министрлікке тапсырып қарастырылған. Сондықтан да бұл мәселені реттеу қазір енді қоғамда көтеріліп жатқан мәселе болғандықтан бұл енді жер аманаты комиссиясының өзі аманат партиясының ішіндегі бұл мәселені өзекті түрде көтеріп депутаттарымыз, Бақытжан Базарбек бастаған мысалға депутаттарымыз бұл мәселені өткір көтеріп жатыр. Сондықтан да осы қоғамның пікірі ескеріліп, осы заң жобасында оны әрі қарай реттеудің жолдарын қарастыру мүмкіндіктері, тетіктері осы жобада қамтылған. Сондықтан да алдағы уақытта бұл мәселеде реттеледі деген ойдамыз. Жалпы енді қазір енді біздің осы елімізде мына интернетке қатысты қолжетімді интернет деген арнайы ұлттық жобасы қазір еліміз бойынша жүзеге асып жатқандығы белгілі. Бұл жоба 24-ші жылдан 27-ші жылға дейінгі кезеңді қамтиды. Жобаға 1,5 триллион теңгеден аса қаражат көзделген. 1,3 триллион теңгесі бюджеттен тыс қаражат. Қаражат сымды және сымсыз байланыс инфрақұрылымын дамытуға бағытталады. 3,000 ауылда байланыс желілерін монтаждау, 17,000 шақырым автожолды, автомобильді интернетпен қамту, 2025 жылдың соңына дейін 5G технологиясын енгізу. 2027 жылға дейін жылдамдығы жоғары интернетпен қамту деңгейін 100%-ға жеткізу жоспарланып отыр. Жалпы енді бұл бағдарлама ұлттық жоба ретінде бұл мемлекетіміз жаңа енді осындай IT саласындағы, цифрландыру саласындағы ірі мемлекеттердің біріне айналу бағытында жүзеге асып жатқан ұлттық жоба ретінде белгілі. Жалпы қазіргі жүзеге асыру барысы қалай? Бұл туралы да егер де мәліметіңіз болса, айтып берсеңіз болады. Қысқаша тоқталып кетсек, үкіметтің қаулысына сәйкес 949-шы бізде 27-ші қазанда осы ұлттық жоба қол қойылған болатын. Бүгінгі таңда жаңа айтылғандай бізде основная сумма дейді ғой бізде бұл бюджеттен тыс, яғни частный инвестициялар, жеке инвестициялар. Үш мыңнан көбірек ауылда, 3010 ауыл тәрек кесек, 3010 ауылда бізде талшықтық оптикалық байланыс желілері арқылы интернет жүйесі тартылатын болады. Одан бөлек 1123 ауылды
жергілікті желі дейді ғой? Иә. Yeah. Жергілікті желі дамытылатын болады, ол 1123 ауылда ол бөлек. Сонымен қатар және 580-ден астам бізде антенна діңгектік құрылым қойылатын болады, ол основной автожолдардың бойында. Соған сәйкес бізде жәнеге 17 мың емес, бізде 20 мың километр астам жолдар интернет желісімен қолжетімділігімен қамтылатын болады. Одан бөлек тағы тоқталып кететін болсақ, бізде Кассат жүйесіне қазіргі таңда 176 ауыл қосылған. Бұл жерде қазіргі таңда интернетке қолжетімділігі жоқ ауылдар 176 ауыл. Ол бізде Республиканский центр космической связи деген бар бізде. Иә, иә, иә. Ғарыштық байланыс орталығы. Солар қазіргі таңда сол Кассат спутниктер арқылы 176 ауылға беріп атыр интернетті. Жақсы. Ербол мырза, өзіңізден де сұрай кетейік. Жалпы енді мына ауылдарда біздің емханаларымыз бар ғой. Және сіз айттыңыз ғой, енді ақпараттық жүйе осы медицина саласында жүзеге асатындығы. Бұлардың ішінде мысалы ауыл аудандардағы осы емханалардың да осы ақпараттық цифрлық жүйелері интернет мысалға оларда байланыс дұрыс болмай жатқан жағдайлар бар екендігі белгілі ғой. Және 1500-нан аса ауылда әлі интернет жоқ. Осы уақытта сіздерде қандай жұмыстар қолға алынады? Жалпы біздің денсаулық сақтау саласында кабельмен байланыс кабель арқылы беріледі. Иә, өйткені оның бәрі біріншіден қорғалатын каналдар болады, өйткені жай интернеттен. Сонымен қатар интернет қолжетімді жерлерде мобильді телефон арқылы мобильді қосымшалар жұмыс істейді. Онда біз цифрлық даму арқылы жоспарларымызды бір-бірімен сәйкестіріп отырмыз, өйткені біздің ары қарай жоспарларымызды іске асыру осы интернеттің дамуына да байланысты. Бірінші кезекте мобильді интернеттің дамуына байланысты. Сондықтан біз өзіміздің жоспарларды жасаған кезде міндетті түрде цифрлық даму министрлігінің жоспарына қарай отырып, алаңдай отырып жасаймыз. Өйткені онсыз қанша жаңағыдай ауылда барып интернетті, мобильді интернетке арнайы платформалар қойып болмаса, қосымшаларды жіберетін іске асырамыз десек те, ол жерде интернет болмаса, оны іске асырмайды. Сондықтан бірлесіп оны жоспар бірлесіп жасаймыз міндетті түрде. Жақсы. Онда қорытынды ойыңызды айтып берсеңіз, осымен хабарымызды аяқтаймыз. Мен сізге айтайын, адамның өзінің құқықтары бар. Мына цифрлық Қазақстан мен қолдаймын, бірақ қараңыз, дамыған Еуропа елдерінде мына мысалы камера бәрде тұр ғой, оған референдум арқылы Швейцария сияқты басқа жерде де олар тыйым салынады. Неге? Өйткені адамның құқын ол шектейді. Адам конституциялған свобода передвижения дейді. Ал мына камера арқылы адамдар қайда жүр, кіммен жүр, не істеп жүр екенін ол нетеді. Әрине мына МВД айтады, біз қылмысты ашуға сол керек нәрсе деп. Ол дұрыс шығар. А бірақ дамыған елдерде ол адам құқығын тыйым салады деген пікір бар. Менің ойымша да бір жағынан мобильді интернетті дамыту керекпіз. Мысалы ЦОМ болсын, ол жемқорлыққа қарсы ғой, бәрі жерде цифровизация керек. Ал адам құқығын неткенде мына камералар тым көп керек емес деп ойлаймын. Жақсы. Рахмет. Онда қадірменді спикерлер, бүгінгі біздің хабарымызға қатысып, осы өзекті тақырыпқа байланысты өз ой-пікірлеріңізбен бөліскендеріңіз үшін сіздерге барша көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Осымен қадірменді ағайымыз, бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Тікелей эфирде тізгіндеген Еркін Байғабылұлы, әрдайым ойымызды еркін және ашық айта білейік. Сау болыңыздар.